Қазақстанда пәтер мен үй-жай иелері көппәтерлері тұрғын үйлерді тиімді басқару, пайдалану және қызмет көрсетуде белсенділік танытып жатыр. Мұның бәрі Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасы және Қазақстан Республикасы үкіметінің бірлескен жобасы шеңберінде жүзеге асып келеді. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылықтың инвестициялық тартымдылығын арттыру мен шағын және орта бизнесті дамыту үшін тұрғын үй қатынастары жүйесін жетілдіру ісі үш бірдей пилоттық аймақта Астана қаласы мен Қарағанды және Павлодар облыстарында қолға алынған. Бүгінде энергия үнемдеу және қалпына келтіру шараларына 12 грант бөлінген. Құрылыс, сәулет және жылжымайтын мүлік туралы ең өзекті мәліметтер шаршы метр бағдарламасында. Кіреберіс пен баспалдақ алаңын LED шамдармен жарықтандыру, жұмсақ төбе жабынын жөндеу кезінде жаңа технологияларды қолдану, жертөледегі үй-жайларды тиімді пайдалану, автоматтандырылған жылу бекеттерін орнату. Соңғы уақытта осындай бірегей шараларға Астанадағы тұрғын үйлерде тұратын азаматтар белсенді түрде араласып жүр. Город Астана является одним из наших пилотных городов. Астана қаласы біздің пилоттық жобаларымыз жүзеге асып жатқан аймақтардың бірі. Мұнда қолға алынған шаралар өте көп. Олардың ішінде елордадағы тұрғын үйлермен қоса мектептердегі жылумен, жарықпен қамтамасыз ету мәселелерін шешу жолындағы техникалық мүмкіндіктерге бағытталған гранттық жобалар да бар. Позволяли поставить умное отопление, так называемое. То есть, мәселен, ақылды жылу беру жүйесін орнатуға атсалыстық. Яғни қазір ол жерлерде автоматтандырылған жылу бекеттері жұмыс істеп тұр. Олар сырттағы күн райына байланысты температуралық режимді реттеп тұрады. Күн күрт суытқанда ғана өздігінен жылулықты арттырады. Соның арқасында жылу энергиясы орташа есеппен 15-20% үнемделеді. Осылайша тұрғындардың коммуналдық қызметке жұмсайтын шығыны да азаяды. Оплату тепловой энергии. Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасы ұсынған грантты елордалық пәтер иелері кооперативтерінің бірі ұтып алды. Бірлестік қызмет көрсететін көп пәтерлі тұрғын үйде жертөледегі үй-жайлардың инвестициялық тартымдылығын арттыру шаралары жүзеге асырылды. Енді тұрғын үйдің ең төменгі қабатындағы шаршы метрлер де барынша тиімді қолданылады. Мы хотим, чтобы наш дом. Енді бұл жертөле тұтынушылардың қалтасынан артық шығын шығармайды. Керісінше, пайда келеді. Жалпы үйдің бой көтергеніне 13 жыл болған. Астыңғы қабаттағы үй-жайлар жөндеу жұмыстарын жүргізуді талап етіп тұрған еді. Гранттың арқасында оларды қалпына келтірумен қоса шағын бизнес өкілдері үшін тартымды әрі тиімді алаңдарға айналды. Жертөле помещение в чистом варианте. Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасы және ел үкіметінің бірлескен жобасы шеңберіндегі гранттық конкурстың мақсаты айқын. Көппәтерлі тұрғын үйлерді басқаруға қатысты туындайтын мәселелерге пәтерлермен қоса үй-жай иелерінің атсалысуын барша арттыру қажет. Осы тұста жоба тиімді шешімдер, тың әдістер мен технологияларды енгізуді көздейді. Осылайша ғимараттардың коммуналдық шығыны едәуір азаяды. Орташа есеппен алғанда жобалардың құны 3,5 миллионнан 10 миллион теңгеге дейін барады. Бұл қаражат жұмсақ төбе жабыны, жарықтандыру, жылу жүйелерін жаңғырту және кіреберіс пен баспалдақ алаңдарына жөндеу жұмыстарын жүргізуге жұмсалады. Бұл жобалар гранттық негізде жүзеге асырылатындықтан тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының бюджетінен бірде бір тиын шықпайды. Кооперативы, узнав о том, что проводится конкурс, подали заявку. Конкурсная комиссия. Пәтер иелері кооперативтері байқау жарияланғанын біле сала сайысқа қатысуға өтініш білдіреді. Арнайы комиссия барлық үміткерлерді қарастырып, белгілі бір жобаға қатысты шешім шығарады. Сосын, мәселен, жылу жүйесін жаңғыртқысы келген тұрғын үйге сол салада қызмет көрсететін компания шақырылады. Олар өз қаражатынан немесе займ алып, тиімді жылу жүйесін орнатады. Осы ретте Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы инвестор үшін проценттік мөлшерлемені субсидиялайды. Осылайша қарыз мөлшері азайып, жобаның тартымдылығы артады. Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасының гранттық жобалары шеңберінде ғимараттар төбесінің жабынын, жылу жүйесі мен жарық лампаларын жаңарту үшін қаражат бөлінеді. Ол үшін пәтер не үй-жай иелері сырттан инвестор тартады. Шығындардың бір бөлігін Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасы өтеп береді. Нәтижесінде екі жақ бірдей ұтады. Инвестор қарызға алған ақшасын банкке көп ұзамай қайтарады, ал тұтынушы өзіне қажет қызметке қол жеткізеді.
Біркен ұлттар ұйымы даму бағдарламасының мұрындық болуымен Астанадағы әкімшілік техникалық кешендердің бірінде жарықтандыру жүйесі толығымен жаңартылып, пайдалануға берілді. Бұл мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында қолға алынған алғашқы республикалық жоба болды. Так, в городе Астана мы реализовали первый пилот. Астана қаласындағы бірнеше мемлекеттік мекеме орналасқан ғимаратта алғашқы пилоттық жобамызды іске асырдық. Ол өзгеше механизм бойынша жүзеге асты. Мәселен, ондай алып ғимараттағы лампалардың барлығын қуатты үнемдейтін жарықшамдарға ауыстыру керек делік. Ол үшін барлығын есептей келе, бас аяғы 30 миллион теңге қажет. Егер бұл сома бюджеттен алынса, қыруар қаржы тиімсіз жұмсалар еді. Сондықтан біз сырттан жеке инвестор тартуға кеңес береміз. Жеке инвестор өз кезегінде бұл соманы банктен қарызға алып берді делік. Біз сосын инвесторды субсидиялаймыз. Ал тұтынушы алғашқы айдақ энергиясын 50%-ға үнемдеп, артылған пайданың арқасында инвестормен есептесек. Осылайша жоба тез арада өзін өзі ақтайды. Экономия, она пошла для выплаты инвестору. Важно отметить, что данный проект является первым. Айта кетейік, бұл энергия үнемдеу аясында жүзеге асырылған алғашқы мемлекеттік жекеменшік әріптестік шеңберіндегі республикалық жоба болды. Келісімшарт 6 жылға жасалды. Бүгінде лампалар мен жарықшамдардың 13 мыңдай данасы түгелімен ауыстырылды. Алдын ала болжам бойынша 2024 жылға дейін энергия тұтыну көлемі 2 есеге азаяды. Освещение здания на 2 раза. Мұндай жобалар Қазақстанның барлық қалаларында дерлік іске қосылады. Біз қазір 15 пилоттық өңірмен тығыз жұмыс істеп жатырмыз. Қазақстанның түкпір-түкпірінде әріптестеріміз бар. Жер-жердегі жеке компаниялар зерттеу жасап, энергия үнемдеуге болатын жобаларды қарастырады. Содан соң сырттан инвестор тартылады. Ал біз сол қаржыгерді бұл жобалармен қалай жұмыс істеуге болатынын көрсетеміз. Банктен займ алу керек болса, бағыт-бағдар береміз. Сондай-ақ, пайыздық мөлшерлеменің 10%-не тең субсидия бөлінеді. Демек, егер инвестор банктен жылына 15%-дық үстемақымен несие алса, бізден алған қаржылай көмектің арқасында банкке тек 5%-ын қайтарады. Бұл бағдарлама бойынша жұмыс істеуге асық тұтынушы кемде кем. Себебі жобаға қатысты жауапкершілікті өз мойнына алу оңай шаруа емес. Әсіресе көп пәтерлі тұрғын үйлердегі жағдай қиынақ. Көбіне көп тұрғындар тарапынан қолдау таппай жатады. Бірақ жоба жүзеге асып жемісін көріп жатқан тұтынушылар да бар. Астанада әсіресе автоматтандырылған жылу жүйесіне көшкен ғимараттар қатары көбейіп келеді. Біріккен ұлттар ұйымының даму басқармасымен жасалған жобалар көп. Астана бойынша 15-ші және 25-ші мектептердегі жабдықтар жаңартылды. Өзге қалаларда да тұрғын үйлерге қатысты жүзеге асырылған жобалар бар. Жылу пайдалану мәселесіне тоқталар болсақ, жаңа жабдықтардың арқасында 25%-ға дейін энергия үнемделеді. Во-первых, практически без персонала, да, работает тепловой пункт, экономия, да, то есть это экономия не только... Мектептің ішіндегі ауа температурасы бір қалыпты жылы. Артықшылықтарын айта кетейін. Біріншіден, бұл жүйе арнайы маманның жеті қадағалауын қажет етпейді. Сәйкесінше, мекеме бюджеті үнемделеді. Сондай-ақ, ауаға тасталатын зиянды заттардың мөлшері жылына 82,5 тоннаға дейін азайған. Эквиваленте сокращение выбросов парниковых газов в атмосферу Земли. Елімізде қуат көзін үнемдеуге бағытталған энергия үнемдеу және энергия тиімділігін арттыру туралы заңы шеңберінде бірқатар жоба жүзеге асырылып жатыр. Қазақстан климаттың өзгеруіне байланысты қабылданған Париж келісіміне қол қойған ел. Сондықтан біздің елде электр энергиясы үнемделуі шарт. Бұл шаралардың берер жемісі мол. Технологиялық шешімдерді қолданудың арқасында қосымша жылу электр станцияларын салудың қажеті болмайды. Осылайша үнемделген қаржыны өзге өндіріс көзіне қойып, пайда табамыз. На новое производство и так далее.